Батырлығымен ел есінде қалған алыптар шоғырының бірі һәм бірегейі Бауыржан Момышұлы. Бауыржан атамызды бүгінгі күні еске алу, ұмытпай тарихымызды жаңғыртып отыру ұрпақ парызы. Ерлеріміз мәңгілік ел есінде дей отырып, Бауыржан атамызға арналған оқушылардың өлең топтамасына кезек береміз. Батыр баба Бауыржан. Бауыржандай батыры бар ел мықты, сондай батыр қадам басқан жер мықты. Бар әлемге қазақ атын паш етіп, ұрпағына мирас еткен ерлікті. Жауларынан жай оғымен от алды, от алды да қорғап қалды отанды. Сарбаздарын жеңіс күнге жеткізіп, халқының қаһарманы атанды. Тік аяқ, орасанды құймақ тұяқ, кең маңдай, етсіз жақты қамыс құлақ, омыраулы, жібек жалды сағақ мойын, бұлшық еті, сауырсын, артың талмақ. Иығың тік, жұмыр палуан келген белің, тықыр жүн, майланғандай жылтыр терің, жыртыңқы іш, аш бөрінің қарнындай, бесіктен елге жайылып тегіс жолың. Бауыржан Момышұлы. Арман жар. Қуан қара шашы бар, ашаң жүзді, қыр мұрын, қиылған қас, қара көзді, толықша сұңғақ бойлы, алма мойын, тиісті жауап бере майда сөзді, кең иық, әм кеуделі, құмырсқа бел, сипатты салтанатты көргенде ел, ақ тамақ, оймақ ауыз, ауыр мінез, көз салмас көрінгенге көңілі ер, жырқылдақ, әсіреңкі, сылаң емес, оң бетті, бояу ерін, қылаң емес, қылығы оар-сызақ жарасып тұр, ойына ой салады берсе кеңес, жарасқан барлық кейпі денесіне, кім болмас риза туған енесіне, дәл соны жанға балап жар етпесең, күн көзі тірі жүріп көресің бе? Қасым Аманжоловтың «Бауыржан» өлеңі. Бір дауыл сапырды кеп өр теңізін, теңселтіп темір топан дүние жүзін, бетіне туған жердің өшпестей қып ер жазды өз қанымен жүрген ізін. Нақ сол кез естідім мен ер дүбірін, атағы атын алып келді бұрын, үстінде туған елдің тұрды толқып, Бауыржан Момышұлы деген бір үн. Бауыржан Момышұлы. Тырнақтап жина әр жерден. Еріккеннен жазылған елге ермек бола алмас, зеріккеннен жазылған зерттеуге белгілі бола алмас. Ылғи алтын іздеме, қазына оған тола алмас. Сұлу сөзге құл болма, зеріктік онда көп болмас. Қол аяғы болмаса, орнынан адам тұра алмас. Қанатын жазып ұшқанмен, құйрықсыз құс қона ма? Талабы таудай болса да, барлығын жалғыз бере алмас. Тырнақтап жина әр жерден, асылын елеп тіреп ал, көзге ілместен тастама, кірпішсіз үй құрама. Бауыржан Момышұлы. «Ана тілін ардақта». Көшеде бояу еркін сылқылдаған, былдырап орысшалап жырқылдаған, ұмытып ана тілін, салт санасын, не қалды тілімізден жыртылмаған? Отбасы түсініксіз былдыр жылдыр, газетте қазақ сөзі шылдыр мылдыр, оқысаң алып кітап шым шытырық, опырмау, сандырақ па, бұл не былжыр? Ержеткендер сөйлейді орысшалап, кім отыр сөз құрылысын қинап сынап? Мамасы мен папасы шүркіт болып, күйдірді ау шүршітшілеп бала жылап.